Ақтөбенің Ырғыз ауданы Құйылыс елді мекенінің тұрғындары эвакуацияланды. Ырғыз өзені арнасынан тасып, Тәуіп ауылдық округіне қарасты ауылға қауіп төнді. Судың екпіні қатты болған соншалық биіктігі 1 метр, ені 5-6 метрге жететін бөгеттің 10 метр жерін бұзып кетті. Әзірге үйлерге су кірмеген, 100-ге жуық әскери мен ерікті бөгеттерді нығайтып жатыр. Азық-түлік пен жанар-жағармай, инертті материалдар ауылға аудан орталығынан жеткізілуде. Оған қарамастан, біз қазір сол жерден ұзындығы 2 километрдей болатын тағы да қорғау жұмыстарын, яғни бөгеттерді бастап кеттік. Бүгінгі күнге күн әлі жел толастамай тұр, бірақ толқын кешегідей қатты емес. Судың деңгейі міне соңғы 13-15 күннің көлемінде бір деңгейде ұстап тұр. Судың түсуі, болмаса судың көтерілуі 15 күннен бері ешқандай байқалып тұрған жоқ.